Тараз қаласы төтенше жағдайлар басқармасының қатысуымен Жамбыл облысы қан орталығы ғимаратында сейсмикалық кешенді оқу-жаттығу өтті. Аталған мекеменің қызметкерлеріне және тұрғындарға төтенше жағдайлар кезінде медициналық көмектің дұрыс көрсетілуі және тәжірибелік түрде жеткізу түсіндіру болып табылады. Сюжет көріңіз. Тараз қаласы аумағындағы азаматтық қорғау саласында оқу-жаттығулар мен машықтандыруларды өткізу жоспарына сәйкес, бүгін Тараз қаласындағы Жамбыл облысы қан орталығы ғимаратында сейсмикалық оқу-жаттығу жүргізілуде. Іс-шараға Тараз қаласы төтенше жағдайлар басқармасы, Жамбыл облысының төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары мемлекеттік мекемесі және де апаттар медицина орталығы мемлекеттік мекемесі қызметкерлері қатысты. Оқу-жаттығу барысында апат аймағынан эвакуация теориялық және практикалық дағдылары пысықталды. Жамбыл облысы денсаулық сақтау басқармасының тапсырмасына сәйкес бүгін Жамбыл облыстық қан орталығында мынау облыс аумағында жер сілкінісі оқиғасы орын алған жер сілкінісінің салдарынан ғимаратта өрт оқиғасы тіркеліп, соған байланысты бүгін тактикалық арнайы оқу-жаттығу өткізілді. Тараз қаласын төтенше жағдайлар басқармасының мамандары адам көп шоғырланатын жерлерде жаттығу өткізу барысында халықтың бірінші жасайтын әрекетіне мән беретіндігін жеткізді. Айта кетсек, оқу жаттығуға 5 техника жұмылдырылып, 15 адам атсалысты. Нұрғила Нұрқаш, Нұрлан Бектұрсын, Ернар Сатывалды, 77 News.